Олар отан алдында адал қызмет етуге азаматтарды және мемлекет мүдделерін қорғауға ант берет. Бүгінгі таңда әскери қызметшілердің міндеттері аз емес. Болашақ отан қорғаушыларды қалай дайындайды екен? Сіздермен бірге Қызылжар телеарнасында Сарбаз бағдарламасы және оның жүргізушісімен Индира Ахатқызы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстан Республикасының қауіпсіздік кеңесі ішкі саяси тұрақтылықты сақтау конституциялық құрылысты мемлекеттік тәуелсіздікті аумақтық халықаралық аренада Қазақстанның ұлттық мүдделерін қорғау мақсатындағы конституциялық орган болғандықтан ел әскері кез келген қауіп-қатерге дайын болуы шарт. Ел армиясының әулетін арттырып, салаға жаңа технологияларды кеңінен енгізу жайы билік өкілдері арасында талқыға түсіп жүргені рас. Елбасы қауіпсіздік кеңесінің отырысында қарулы күштерімізді күшейту күн тәртібінен түспейтін аса міндет екенін қадап айтты. Өткені оның артында егемен елдің баянды болашағы мен тәуелсіздігінің тұғырлы тағдыры тұр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев былтырғы жылдан бастап орын алып келе жатқан әлемдік дерттің алдағы 10 жылдыққа әсері үлкен болмақ екенін айта кетіп, денсаулық сақтау саласында ұлттық қауіпсіздік пен әлеуметтік тұрақтылықтың негізгі тетігі ретінде қарауға шақырды. Назарбаев әлем елдері үшін қауіптің жаңа түрлері шығып жатқанын да айтты. Ал Қазақстан билігі үшін ең бірінші орында тәуелсіздіктің тұғырын бекітіп, тұрақтылықты сақтау басты міндет болып қала бермек. Жаңа кезеңде әлем тарихы пандемияға дейін және кейін болып екіге бөлінері сөзсіз. Коронавирус қауіпсіздік деген ұғымға да елеулі өзгерістер енгізді. Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық қауіпсіздіктің жаңа архитектурасын қалыптастыру ауадай қажет екендігін айтты. Жер жаһандағы жағдай қалай өзгергенімен де біздің басты құндылығымыз тәуелсіздік мызғымас дүние болуы шарт. Ал ел тәуелсіздігін республика әскері қамтамасыз етеді. Офицерлерді Қазақстан Республикасының ұлттық ұланына дайындауға арналған жоғарғы білім оқу орнын құру туралы қаулы 1797 жылы 18 наурызда қабылданды. Бастапқыда орналасу орны ретінде Семей және Петропавл қалалары қарастырылды, бірақ Семей қаласында ресурстардың дайын болмауына байланысты 1797 жылдың 18 наурызында 349 бұйрығы бойынша Петропавлда ауыл шаруашылығын механизациялау техникумының комплексінде училище құрылды. Ал 1997 жылы 20 желтоқсанда Қазақстан Республикасының президенті қарулы күштердің жоғары бас қолбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жауынгерлік туды білім алған курсанттар нағыз әскери шыңдаудан өтіп, болашақта Қазақстан Республикасы ішкі әскерлерінің жаңа офицерлік құрамының негізін құрайтынына сенемін деп үміт артқан болатын. Әскери институтта оқуға тек 17-21 жас аралығындағы әскери қызмет етпеген немесе әскери қызмет еткен 25 жасқа дейінгі ерлер алынады. Бүгінгі таңда институтта 7 мамандық бойынша 4 жылдық оқыту бағдарлама өткізіледі. Мысалы, ұйымдық тактикалық әскери қамтамасыз ету, яғни байланысты қамтамасыз ету, тыл қамтамасыз ету, артиллериялық, инженерлі, техникалық, көліктік және тылдық қамтамасыз ету, әлеуметтік құқықтық жұмыс офицері. Военный институт Национальной гвардии Республики Казахстан. Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан әскери институты Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан үшін офицерлік кадрлар дайындайды. Сондай-ақ бізде Тәжікстан Республикасының курсанттары, Қырғыз Республикасының курсанттары білім алады. Бүгінгі таңда бізде 7 мамандық бойынша оқуға болады. Үміткерлерге қойылатын негізгі критерийлер 4 кезең бойынша жүргізіледі. Біріншісі медициналық қараудан өту, екінші кезең бізде кәсіби және психологиялық іріктеу, үшіншісі физикалық көрсеткіштер бойынша іріктеу, ал төртінші конкурстық іріктеу және әскери оқу орнына қабылдау. Сдача медицинского освидетельствования. Әскери институт өзінің даму кезеңінде 21 шығарылымды жүзеге асырды. Әскерге 3746 офицер жіберілді. Оның ішінде 45-і әскери жоғары оқу орнын үздік бітірген үшін төс белгісіне ие болды. Олардың аты-жөндері әскери институттың құрмет тақтасына енгізілген. Қазіргі кезде әскери институтта зор өмірлік және қызметтік жауынгерлік тәжірибеге ие жоғары кәсіби ғылыми педагогикалық басшылық және профессорлық оқытушылар құрамы қалыптасты. Материалдық база құрылды. Қызылжар телеарнасының түсірілім тобы әскери оқу орнының түлектерінің экзаменіне қатысуға мүмкіндік алды.
Сегодняшним днем курсанты специальности командно-тактическое ракетно-артистическое обеспечение войск сдают экзамен по дисциплине. Бүгін әскерлерді командалық, тактикалық, ракеталық, артиллериялық, қамтамасыз ету мамандығының курсанттары артиллериялық бөлімшелердің саптық басқару пәні бойынша емтихан тапсыруда. Болашақта оданлары қызмет еткенде офицер атанып, ұлттық ұланның құрамасына келген соң олар артиллериялық, зениттік дивизиондар, взводтардың командирлері, қару-жарақ қызметтердің, жекелеген батальондардың, әскери бөлімдердің басшылары болады. Олардың қызметінің перспективасы олар өздерінің қол астындағыларын зениттік батареялардың миномет бөлімшелеріндегі отты басқаруға дайындайды. Қару-жарақ қызметінде іс-қағаздарын жүргізеді. Бөлімшелерде қарудың болуына және оның жаңартылуына, оқу практикасы үшін қару-жарақ қоймаларынан оқ-дәрілердің жеткізілуіне бақылауды жүзеге асырады. Және өзіне сеніп тапсырылған әскери бөлімнің құжат айналымына бақылауды жүзеге асырады. Теориялық білімнен бөлек болашақ офицерлер үшін физикалық дайындық өте маңызды. Қазір 4-ші курс курсанттары физикалық емтихан тапсырып жатыр. Осында оқу әскер адам болу бала кезден арманым болатын. Сол арман орындау мақсатында мен жастайымнан бастап көп еңбек еттім. Сол еңбегімнің арқасында осы әскери институтқа түсіп, қазіргі таңда 4-ші курс курсанты оқып жатырмын. Осы әскери институтта оқу басында қиын болғанымен соңында бәріміз үйреніп кеттік. Сол себепті қазір әркім өзіміздің әскери істің маманы болып отырмыз. Болашақтағы арманымыз осы оқу орнын жақсы үздік бітіріп, әскери бөлімдерге барып, жас сарбаздарды жақсы үлгілі істерге үйрету болып табылады. Және де осы қазіргі таңда әскери институтына оқуға түсушілердің қатары жыл сайын артып келуде. Және де осы жас толықтырушыларды, жас мектеп бітірушілерді осы Қазақстан Республикасының ұлттық әскери институтына түсуге шақырамын. Қай қаладан? Мен өзім Солтүстік Қазақстан облысынан боламын, Шалақын ауданынан. Осыған түсу арманым болатын. Осы оқу орнына түсіп, бір өмірдегі бір арманымды орындар деп есептеймін. Бұл емтиханның мақсаты мынау курсанттардың дене күш қасиеттерін тексеру. Осы біздің өткізген сабақтарымыз арқасында біз гимнастикадан сабақ өткіздік, жаңа жеңіл атлетика, кешенді сабақтар дейді, қоян қолтық ұрыс, тосқауылдан өту, шаңғы дайындығы деген сияқты сол сабақтардан өткіздік сабақ. Енді соның қорытындысын тексеріп жатырмыз. Осы оқытқан жарты жылдың ішінде курсанттар қандай нәтиже көрсетіп жатыр деп. Бұл тапсыру жаттығу бірінші біз әдістеме дағдыларын тексердік, ол теориялық билет бойынша олар жауап беріп, соның бағаларын алды. Енді мынау практикалық жаттығу, оған мынау 7-ші жаттығу, бұл белтемірде күшпен комбинен күшті жаттығу дейді. Бұның мақсаты жаңағы айтып отырмын, дене күш қасиеті. Бұнда белтемірге тартылу кіреді, белтемірге аяқ тигізу, белтемірге күшпен шығу, белтемірге айналып шығу деген жаттығу болып, комплекс кешенді болып тұрады. Жыл сайын әскери институт мемлекеттік тапсырыс бойынша 220 курсантпен жасақталады. Қазіргі уақытта ұлттық ұлан институтында 837 курсант білім алуда. Оқу бакалавр бағдарламасы бойынша 4 жыл жүргізіледі. Осы кезеңде әрбір курсант кемінде 79 пәнді меңгеруді, 2 өндірістік практиканы сондай ұлттық ұлан бөлімдерінде тағылымдамадан өтуді қамтитын 174 кредитті меңгереді. Әскери оқу орындарында бүгінгі күні Қазақстан Республикасының түпкір-түпкірінен келген азаматтар болашақ офицерлікке дайындалуда. Мен өзім Павлодар облысының Ақсу қаласынан келіп тұрмын. Жалпы институтқа түсер алдында мен әскери мектепте оқыдым. Әскери мектепте Павлодар облысында мен 3 жыл оқыдым. Және де осы институт жайлы мен сол мектептен естідім. Естуім бойынша осы Петропавл қаласының ұлттық ұлан әскери институтында кадрлық офицерлерді шығару бойынша осы институтқа түсуге таңдау жасадым. Осы институттың түлектері де Павлодар облысының тұрғындары осы институтта оқығандар біздің мектепке келіп жүрді. Және де институт жайлы көп мәлімет берген. Біз олардан жақындап сұрастырдық, қалай түсуге болады осы жайлы. Олар бүкілін айтып берген. Оқуға түскенде біріншіден мына жақта медициналық қарау өтірілді. Медициналық қараудан кейін профессионалдық және психологиялық жайлық өткізілді. Және де кейін бізде біздің физикалық қасиеттерімізді тексерді. Одан кейін бүкіл осы тексерісті бал ретінде жинап, бізді институтқа қабылдады.
Қазір мен әскери институтының 3-ші курсында оқып жатырмын. Мен мамандығым тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстары, ол тәрбиелеуші. Иә, менде шет елдерге түсуге мүмкіндік болды, және де ол тұралмағанда айтқан, Ресейге, Қытайға, Түркияға түсуге мүмкіндік бар деп айтқан. Бірақ та мен өз шешімім осы Қазақстанда қалу, себебі Қазақстанда мен ойынша тәжірибе көбірек алам болашақ мамандығым үшін. Курсант әскери атағы емес, ол әскери мамандықтың таңдаған адамның ерекше мәртебесі. Болашақ офицерлерді оқыта және тәрбиелей отырып, әскери институттың ұстаздары әрбір курсантты еліміздің алдыңғы қатарлы студент жастарына айналдыруға ұмтылады. Кафедра языковой подготовки военного института Национальной гвардии. Ұлттық ұланың тіл дайындығы кафедрасы қазақ, орыс, ағылшын тілдерін оқытумен айналысады. Кафедраның әлеуеті зор. Бізде полковниктер, ғылым профессорлары, ғылым кандидаттары сабақ береді. Кафедра ең алдымен қалалық, облыстық, республикалық деңгейде іс-шараларды өткізумен ерекшеленеді. Біздің курсанттар әрдайым жүлделі орындарға ие болады. Мұғалімдер өте мықты. Жыл мұғалімі сияқты конкурстарда оқытушыларымыздың бірі бірінші орынға ие болды. Біздің мақсатымыз курсанттарымыздың тілді белгілі бір деңгейде меңгеріп, барлық тілдерде еркін сөйлеуіне мүмкіндік беру. Қазіргі уақытта бұл орыс, қазақ және ағылшын тілдері. Ал курсанттар әрқашан жақсы нәтижелер көрсетуде. жылдың 5-ші маусымда Ақтөбе қаласында теракт орын алды. 25 адам қару дүкеніне кейін әскери бөлімшеге шабуыл жасады. Салдарынан ұлттық ұланның 3 әскери қызметшісі қаза тапты, 7 әскери қызметші мен 12 полицей жарақат алды. Бүгінгі күні терактіге қатысқандардың барлығы ұсталды және кейбірінің көздері жойылды. Сол 2016 жылы лаңкестік шабуыл жасалғанда ел қауіпсіздігін қорғап қалу үшін жанын берген әскери қызметшілердің құрметіне ұлттық ұлан институтының мұражайында арнайы бұрыш жасалған. Қазақ еліне шыны керек бұрын соңды болмаған 2016 жылы барлығымыздың баршамызға және төтеп берген бір жағдайет болды. Ол жаңағы Ақтөбе қаласындағы бір топ жаңағы ланкестердің дүкенді жаулап алып, қару-жарақтарды алып, одан кейін әскери бөлімге жаңағы шабуыл жасаулары сон арқасында жаңағы енді былай айтқан кезде тәуелсіз қазақ еліміз енді әрқашанда аспаны ашық болғандықтан тыныш болғандықтан халқымыз аман жұртымыз тыныш болып отырған себептен бұндай жағдай жат басымызға суық су құйғандай болды. Өйткені ешкім күтпегендей жағдай болып сол кезде жаңағы өзінің отандық борышын атқару алдында жаңағы қалған өзінің жаңағы әріптестері әскери қызметшілері отанымыздың арғы арты ыдырап кетпеуі үшін жаңағы біздің 3 әскери қызметшіміз төтеп беріп өздерінің өмірлерін соны қиған болатын. Соның ішінде біреуі біздің кеше ғана курсант болып қызмет борышын атап өтіп отқан кезі болатын. Сол кезде ол кісі жаңағы бекетте тұрып жаңағы шабуыл жасаған кезде жаңағы тойтарыс беріп жаңағы тактикалық әрекет арқылы жаңағы ланкестердің көзін жойған болатын. Сол ланкестердің көзін жою арқылы ол кісі жаңағы ерлігі үшін жаңағы айбын 2 дәрежесін алды. Бүгінгі әскери оқу орнына қайта жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ескі ғимараттар жөнделіп, қасына жаңа спорт кешені, казарма және мәдени орталық салынуда. В соответствии с комплексным планом развития Северо-Казахстанской области бізде жаңа казарма салынатын болады. Сыйымдылығы 660 курсант, сонымен қатар 900 адамға дейін сиятын мәдени бос уақыт өткізу орталығы, сонымен қатар спорт орталығы. 2021 жылы казарманың құрылысы бітеді деп отырмыз. Бұдан бөлек оқу корпусын, асхананы, штабты, спорт кешені мен 2 казарманы және зертхананы жаңарту бойынша жұмыстар да жүргізіліп жатыр. Әскери институтының офицер түлектері тек ұлттық ұлан бөлімдерінде ғана емес, мемлекеттік күзет қызметінде, ұлттық қауіпсіздік комитетінде, шекара қызметінде, қорғаныс министрлігі бөлімдерінде, сұңқар және төтенше жағдай департаменті арнайы бөлімшелерінде қызмет атқарады. 130-дан астам офицер түлектер бүркіт арнайы мақсаттағы бөлімшелерде қызмет атқарады. Олардың 41-іне күрең береті табысталған. Осымен сарбаз бағдарламасы тәмәм. Сіздерге ұлттық ұлан институты туралы барынша ақпарат беруге тырыстық. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше.